Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Yenide ötken sabahlarımız ağır boğan çıkar. Endi Allah razı olsun sizlerge biraz sabır kıldınızlar. Degenmen endi köp adamlar eger biraz esse köp degen paydalar alat. Sonduktan kışkantay sol kasetalarda disklerde alıp alıp үйде біраз қайтарғандарыңыз абзал болады. Ол енді біздің дініміз, сол сеніміміз, сол сенімді кішкентай толығырақ біліп алғаныңыз абзалырақ болады. Енді бүгінгі мәселеміз ондай болмайды. Енді барған сайын жеңілдейді иншалла. Намаз бабына өтіп жатырмыз. Бірақ сол намаз бабына жетуден бұрын мен ойлаймын бір 5-6 сабақ имандылық сабақтары болады. Себебі дәрет болсын, намаз болсын, мұның барлығы таухидсіз, мұның барлығы бір Аллаға сенімсіз, сол сенімді нығайтпай, сол жерде хушу туралы, қалай намазда жинақтыру туралы, дәретте қалай иманды, дәретті дұрыс орындау туралы, сол жайында біраз кішкентай имам Ғаззалидің, сол сияқты атақты жақсы имам Құртубидің сөздерін келтіре отырып, біз осы жаңалды имандылық сөздерін бастаймыз, иншалла. Бүгінгі мәселе, қозғап кеткен келетін мәселе, ол. Енді бәріміз бір Алланы білеміз, бір Алланы танимыз дегенмен, мынау намазға деген адамның ынтасын, Аллахқа деген адамның ынтасын не нәрсе қозғайды? Сол қозғайтын күш жайында және алғашқы қадам жайында айтып кетпекшімін. Аллаға әр бір адам иман келтіру үшін Раббысын тану керек. Ал Раббысын тану үшін онда бір ынта болу керек. Адамда жүрегінен ынта болмаса қайдан ғана таниды? Алла Тағала айтады екен, кімде кімді Алла Тағала тура жолға бастамаса, оны тура жолға бастаушы жоқ. Кімде кімді Алла Тағала тура жолға бастаса, оны адастырушы жоқ. Ал кімді адастырса, оны тура жолға бастаушы жоқ. Пайғамбарымыздан да дәл осындай өсиет қалған. Яғни Алла Тағала адастырды. Немесе Алла Тағала тура жолға салды дейміз. Көп адамдар осы жерде бір сылтау айтады. Намаз оқсаңш, ораза тұтсаңш, алда Рамазан келе жатыр десе, Құдай қаласа дейді. Болды да, бірақ ол Құдай қаласа жоқ деген да, Құдай қаласа ия емес, Құдай қаласа жоқ деп тұр да. Немесе кебіреулер бір қызық сылтау айтады. Арақ шарап тастап, осы сигареттен қашан құтыласыз десе, қашан маған Алла нысап береді, сол күні құтылам. Қашан маған Алла нысап береді, сол күні намаз оқим, дейді. Кейбір жігіттерге білім оқсаңызшы десеңіз, Алла бір сәтін салған күні білім оқим, дейді. Дұрыс па? Біздің қазақтың шіркінай мінездері, жақсы мінездері бар. Бірақ сол қиналатын жаман мінездері де бар да. Сол мінездерінде осы жалқаулық деген мінез бар. Расында да осы жалқаулықтан қалай құтыламыз? Адам қалай ынтызар болады осындай Алласына деген, намазға деген, білімге деген, яғни сол ынтызар қылатын күш. Ол имандылық күші әлбетте. Сол күштің өзінің себепкер заттары бар екен. Ол біздің Алла Тағаланың уағыз жасап жатқан, яғни осы Алланың қалай бізге өзінің дінін жұмсап жатқанын, пайғамбардың қалай түсіндіріп жатқанына назар салсақ бізге айқын болады екен. Біріншіден сол Алла Тағаланы тану үшін керек болған адамдағы движок дейді ғой, яғни сол қимылдатқыш зат үшін бірнеше іс себепкер болады. Соның бірінші себепкері хауф, қорқыныш. Алла Тағала қорқытып айтады. Бірақ Алла Тағаладан бұрын біздің мынау дүниеуи нәрсемізді айтайықшы. Егер бір адамда бір ауру болса, дерт болса, соны қойдырғызы келсе, қалай деп айтасыз? Мысалы дейік, енді Алла өз сақтасын,
Басында барға Алла Тағала шипасын берсін. Мысал бір адамда қант кеселдігі бар. Ол кісі енді бірақ тәттіден тыйыла алмайды. Енді бір сүйіп тұр, нәпсі деген енді қоймай тұр ана жерде. Не істейді оған енді? Жан ашыр бауыры келіп, сізге тәтті жеуге болмайды. Білем болмайды, білем, ол жаңалық емес. Бірақ білесіз ба? Егер тәтті жесеңіз, сіз көзіңізден айырылуыңыз мүмкін десе ше. Ойлана ма? Ойланып қалады. Яғни тәтті жесем, енді мынаның үстіне тағы Құдай көзімді алса. Не болды енді сонда? Деп қорқуы мүмкін. Немесе біреу бір сондай қиянат іске бара жатса, бір қандай да бір сондай бір қылмыс іске бара жатса, соған мұның артында жазасы бар. Бұл істің артында сенің көрейін деп тұрған қиыншылығың бар дейміз. Ұрлықтың түбі қуыс деп айтамыз. Яғни осындай бір қорқыныш, осындай бір қиын істер арқылы адамды тосуға болады екен. Алла Тағала да солай дейді. Алла да қорқытып айтады екен. Біздің имандылығымызды көтеру үшін. Қалай дейді? Ей халайық, кімде кім осындай да осындай бір күнә жасаса, мен оны дозағыма салам деп айтса, бір сөздерінде былай деп айтады. Қараңызшы, енді анығырақ сөздерінде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның келген хидаятында «Үзкүру хадимал ләззат». Бүкіл ләззат, бүкіл тәттілік, дәм, рахаттың барлығын жоюшы нәрсені еске түсіріңіздер дейді. Еске түсіріңізші. Бір күні ажал келіп жаныңызды алады. Мүнкар мен нәкір періште келіп сізді қандай амалда болсаңыз, сондай амалда сізді қабыл қылады. Жақсы болса жақсы, жаман болса жамандайды. Қорқынышты суретте келеді. Білеміз, Алла Тағала кейбір істерді қорқытып айтады. Мысалы, кімде кім Алланың берген несібесінен зекет бермесе, Алла ол кісінің берекесін алады. Бір жылдық емес, бірнеше жылдық берекесін. Кімде кім егіндік диқаншылығынан өшір садақасын бермесе, Алла Тағала ол кісіге суын тапшы етеді. Суын берсе, ісінің берекесін бермейді дейді. Бірнеше жылдап. Сіз бір жыл бермеген зекеттің жазасы бірнеше жыл болады дейді. Қазір көп адамдар ойлайды. Келет, молдеке, ісім жүрмей жатыр. Дем салып бересіз ба, не істейсіз өз дейді. Сосын айтас, бірінші орында малыңды тазарттың ба? Ол қалай тазаланады? Мал да тазалану керек. Садақа бересіз ба? Иә, берем. Одан бөлекше, одан бөлек жоқ. Мал белгілі бір нысап мөлшерге жеткенде 40-тан бірі берілу керек. Беру де қиын, бірақ берудің рахатына жетсеңіз, жұртқа мал тарқатып, сол кісілердің қуаныш көзін тамаша етсеңіз, жүрегіңізде бір тәттілік сезесіз. Алла Тағала сондай бір қорқыныш сезімдермен келтіреді. Солардың біреуі тама, дәмету. Алла Тағала кейбір нәрселерді қызықтырады. Мысалы, сізде енді валиллахил мәсәлул аля, Аллаға әлбетте теңдесі жоқ зат. Сіздің балаңыз алда бір тұрған емтихан бар. Соған дайындық көріп жатыр. Немесе бір Құран сүресін жаттамақшы, не намаз үйренбекші. Соған әкесі келіп, егер осы сүрені жаттасаң, мен саған велосипед әперем десе. Дейді ғой, бар ғой дейтіндер. Немесе осы емтиханнан жақсы өтсең, саған компьютер әперем десе. Қызықтыру ма? Қызықтыру. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам айтады. Сіздің салған ақшаңыз кедейдің алақанына тиместен бұрын Рахманның алақанына түсет дейді. Сезініп көріңізші.
Немесе пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям айтады. Яғни кімде-кім намаздан соң 33 рет субханалла, альхамдулилля, Аллаху акбар деп айтатын болса, ол кісінің күнәсі теңіздің көбігіндей болса да кешеді дейді. Яғни кейбір амалдарды Алла Тағала осылайша адамның қызығуына салады. Кімде-кім мешіт салса, Алла Тағала ол кісіге жәннатта үй салады дейді. Сіздердің іштеріңіздегі қайырлыларыңыз, Құранды үйренгендеріңіз және үйреткендеріңіз дейді. Яғни осылай көптеген қызығушылықтар айтады. Сол сезімді оятатын істердің бірі махаббат. Иә. Кейде Алла қорқытып айтса, кейде Алла ескертіп қызықтырып айтады. Ал кейде өзінің махаббатын білдіреді екен. Мысал, Алла Тағала Құран-ы Кәрімде былай дейді. Қул бадияллазина асрафу аля анфусихим ла тақнату мин рахматиллах. Ә? Осылай келе ма? Ей Мұхаммед, айт. Қул я ибадияллазина асрафу аля анфусихим. Қараңшы, өздеріне зұлымдық жасаған менің құлдарыма айт дейді. Алла Тағала бөліп атқан жоқ. Зұлымдық жасап жатсыз. Бірақ Алла сізді менің құлым деп атыр. Сіз Алладан мүмкін теріс бұрылдыңыз. Сіз мүмкін сол кезде Алланы ұмыттыңыз. Бірақ Алла ол жерде менің құлдарыма айт деп тұр. Егер сізге біреу сондай жамандық жасса не істейсіз? Ау, анаған айт, не дейсіз, не деп айтайын десе, тұмсығын бұзам дейсіз ғой, дұрыс па? Алла Тағала не дейді? Сол күнәһарларды дозаққа салам. Олай да былай азаптайын деді ма? Не дейді? Өздеріне зұлымдық қылған пенделеріме айтшы, Алланың мейірімінен үмітсіз болмасын дейді. Өзінің мейірімін алға қойып жатыр. Алланың мейірімінен үмітсіз болмасын. Алла барлық күнәларды кешіруші дейді. Қараңызшы Аллаһтың махаббатын сізге бізге деген. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллямда бір сөз келеді. Бір күні бір уақиға кезінде бір топ тұтқын келеді. Сол тұтқынның ішінде бірнеше жер жүріп келген ғой, бірнеше күн болған бір ана баласын жоғалтқан, бірнеше күн болған бір бала анасын жоғалтқан. Яғни осыншалықты қиын жағдай кезінде екі ана мен бала қосылады. Балапан іздеп жүріп, қарап жүріп, көздерінде жас, анасын көреді. Көре салып жүгіреді. Ал ана ше, ана да солай. Көре салып, өзінің балапанына жүгіреді. Жетіп алып, екеуі бір-бірін құшақтап жатыр. Ана байқұс төбесінен аяғының ұшына шейін сипалап шығып баласын. Искелеп атыр. Сонда пайғамбарымыз айтты дейді. Мынау адам қазір от жақсам, отқа лақтырама баласын дейді. Жоқ дейді. Отқа лақтырмайды. Ондай болса, Алла да пендесіне одан да мейірімдірақ. Алланың махаббаты одан да мықтырақ дейді. Алла Тағала осылайша өзінің кейбір сөздерін махаббатпен, кейбір сөздерін қызықтырумен, кейбір сөздерін қорқытумен айтады. Яғни бұның барлығы сізде, бізде Аллаға деген махаббат тудырады. Егер сізде бір нәрсеге қызығу болмаса, осы үш амалдың біреуін көріңіз. Осы үш амалдың біреуінен өтіп көріңіз. Осының жанында бір қосатын нәрсе.
жақсы адамдармен араласып отырмасаңыз, сіздің барлық қызыққаныңыз да, барлық алға қарай жүргеніңіз де уақытша болады. Араласқан, араласып жатқан адамдарыңызға көңіл бөліңіз. Пайғамбарымыздан келген хадис бар естеріңізде, бір адам 99 адам өлтіргендігі. Кейіншілік тағы да 100-ші адамды өлтіргендігі. Сонда бір ғалымға барып тәубе сұрағанда, тәубесінің жолын көрсетіп болып, оған не дейді? Сен тұрған жер жаман жер. Ол жерден кет, ол жерден көш. Өйткені адамды қоршаған ортасы да әсер етеді екен адамға. Сондықтан кіммен араласып жүрсіздер? Қалай араласып жүрсіздер? Соған көңіл бөліңіздер. Тағы бір осы жерде осыған келетін нүкте бауырлар. Алла Тағала қандай да бір сізге имандық берсе, біліңіз, ол жәннаттың кіліті. Сізге Алла Тағала өзінің махаббатының бір бөлшегін берді. Сондықтан халайық сол іске бірінші орында соны сақтап, соны қорғап, қуаттай білуіміз керек. Алла Тағаланың бізге берген осы иманын сақтау үшін бірінші орында кішкентай болса да күнәні менсінбестен қалдырмай, кішкентай болса да сауапты іздеп тауып орындауға әрекет жасауымыз керек. Өйткені имандылыққа себеп болатын істер күнә менен сауап амалдар. Сауап амалдар имандылықты нығайтса, күнә амалдар имандылықты күшін жойып, олардың әлсіздендіруіне себепкер болады. Және оны күшейтуге әрекет жасауымыз керек. Имандылықты күшейтетін бірден бір іс, бірінші орында Алланы еске түсіру. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям, тіліңіз зікірден құрғамасын деген. Құран-ы Кәрімде көптеген аят бар. Таңнан қара кешке шейін Алланы зікірет дейді. Яғни, қарасаңыз Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям да оның Раббысы, біздің егеміз Аллах Тағала да бізге бірақ нәрсені айтады. Ол зікірету. Субханалла дейсіз ба? Әлхамдулилля дейсіз ба? Аллаху акбар дейсіз ба? Бір жігіттер айтады, сынап көрдім дейді. Көзімді тиямайтын едім. Сол бір күні көзімді тиямағаннан өзіме бір жол ойлап таптым дейді. Енді ол кісінің күресі ғой нәпсісі менен. Бір ашық сондай қызды көрсем, жаңа бозбала айтады, бір ашық сондай қызды көрсем, тәсбих айта бастаймын дейді. Субханалла дейм ба, ла илаха илляллах дейм ба, көбейтем дейді. Содан жүрегіме бір нәрсе сезім келеді. Анау жүрегімдегі айтылған тәсбих көзіме әсер етеді де, көзім өзінен өзі жығылып ұялады дейді. Өйткені менің аузым нені айтып атыр, көзім қайда қарап тұр деген сезім келеді. Қысылғанымнан аузымда тәсбих бар ғой деп амал жоқ қаша бастаймын дейді. Өйткені білемін, ораза тұтып жүргенде сол сезім болатын. Өйткені ұстаздарымыз айтатын дейді, ораза тұтып жүрген адам тек қана тамақтан емес, тілі менен көзін, қол аяғын күнә істен тыйсын деген. Сол кездерде мен көзімді оразам кетіп қалмасын деп тыятын едім дейді. Сол сезімім есіме түсіп, осылай зікір арқылы сол жаман әдеттен құтылдым дейді. Және әлбетте пікір ету, ойлау, Алланың барлығын бірлігін, Алланы сізді көріп тұрғанын ойлау. Бір сәләф ғалымдарда бір кісі айтады. Халыққа осылай уағыз айтып, Алланың кешірімін жұртқа жеткізіп тұрған кезінде бір кісі кеп сұрады дейді. Менде бір сауал бар еді. Қандай сауал? Алла Тағала осы жасаған күнәлерімді кешіре ма? Не бір ауыр күнәлер жасадым деп сол тәубе жайында сұраса, кешіреді деп айтты дейді. Содан әлгі кісі қуанып, дұрыс болды деп кетіп баратып қайтадан тоқтады да, біраз ойланып бұрылды да, осы күнәләрді жасап жатқан кезде Алла мені көріп тұрды ма деді дейді. Алла мені көріп тұрды ма осы күнәләр жасап жатқанымда? Ғалым айтты дейді, иә, көріп тұр. Әлгі кісі қысылып айғайлағаннан есінен танып құлады дейді. Қараңызшы,
Allah жайындағы ой қандай болады? Алладан тақуалық қандай болады? Яғни Алланы соншалықты сезімі, ол кісі бірінші орында барды да кешірім жайында біліп алды. Жүрегі тынышталды, Алла кешіреді екен ғой. Мейірімді екен ғой деп, сол мейіріміне толған уақытында ары қарай шүкір сезім кетті Аллаға деген. Мақыл Алла кешіруші болса, сондай нәрсе жасап тұрса, мен қалайша сол Алланың алдында күнә жасаған екенмін деді. Ғалымдар да осы істе сатып алады екен. Бір кісілер айтады, адамды тәубеге алып келетін жолдардың бірі осы ұятшаңдық дейді. Яғни Алланы сезіне білу дейді. Сонда бір кісі айтады, жоқ, ол сатыдан, яғни бір адам Алладан алдында көрініп жүріп күнә жасаудан ұялам деген қандай үлкен нәрсе. Сөйтсе жоқ, адамдар одан да жоғарыға жеткен. Рабиатул Адауия деген бір кісі айтатын, мен Алладан истиғфар ету үшін де истиғфар айтуым керек шығар дейтін. Қарасаңшы, Аллаға астағфируллах деп айтудың өзін, соны айту үшін бірінші астағфируллах деп алуым керек шығар дейді. Ал бір кісі айтады, одан да жоғары шығып. Кейбіреулер сонда тіпті сауап амал жасау үшін де истиғфар айтуым керек шығар дейді. Неге десе, өткені мен сауап амалда кейде ықыласым ауып кетеді. Намаз оқу үшін де истиғфар айтуым керек шығар. Өйткені мен намаз оқып тұрып, үйдегі қорадағы қойымды, жұмысымдағы малымды санап тұрам дейді. Яғни, әрбір адам өзінің имандылығына себепкер болған амалдарды жерге тастамастан орындауы қажет болады. Сол амалдардың ең біріншісі, қандай жақсылық көрсеңіз, тоқтатпастан жасау. Ал екіншісі, сол сізді шақырып тұрған сезімге рұқсат беру. Яғни сізді Аллаға деген бір сезім алып тұрса, намаз оқиыншы деп тұрсаңыз, оны тастамаңыз. Яғни ертең азанда, ертең таңертең бастап оқиым емес, қазір бастаңыз. Бір жақсы сауап амалды көрсеңіз, қазір соны орындауға, қазір соны бір шетіне бастап қоюға әрекет жасаңыз. Өйткені ертеңге дейін өміріңіз бар ма, ертеңге дейін өміріңіз жоқ па? Сіз осы іске жетелеп алып келетін бірінші қадам ол тәубе болады. Сол тәубе жайында кішкентай тоқталып өткім келеді. Тәубенің үш түрлі сатысы болады екен. Яғни адам тәубеге үш түрлі сатыдан өтеді екен. Бірінен кейін бірін басып. Бірінші сатысы білім. Білім. Раббысын таныған адам ғана тәубе қылады. Раббысына деген бір қандай да бір сезім болу үшін бірінші орында оны тану керек. Білу керек. Алла Тағала қандай екенін, қадірлі де құрметті екенін, ұлы екенін. Сіз одан қанша қашсаңыз да, ол сізді ұмытпай, үмітін үзбейтінін. Сіз одан қанша үмітіңізді үзіп ұмытсаңыз да, ол сізді ұмытпайтынын. 80 жыл бойы адасып жүрсеңізде, бір күні маған келіп бас ед екен ғой деп, сізден үмітін үзбей, сіз өліп баратсаңызда, менің құлым деп, я айбади, менің құлым деп сізге дауыстап айтатын Алла болады. Сізбенен біз ғой, ол кішкентай бір адам ашуланса, бірден сонымен үзіп тастаймыз. Ал Алла Тағала ешқашан үзбейді бізбен араны. Сіз үзбесеңіз, Алла сізбенен біздің арамызды үзбейді. Және осы Аллаға деген білім адамды тәубеге алып келеді. Күнәнің күнә екендігін мойындау деген білім адамды тәубеге алып келеді. Сол күнәнің дұрыс еместігіне алып келеді. Екіншісі хал деп аталады. Жағдай немесе сезім. Адам бірінші білім жеткеннен кейін сол білім адамның жүрегінде қозғау пайда қылады. Қандай да бір сезім пайда қылады.
Сол сезім үшінші жағдайды тудырады. Ол іс-әрекет. Яғни қарар. Бірінші адам тәубе ету керектігін, өзінің күнәһар екендігін, күнәсінің кешірімін сұраса, Алла кешіретінін білу керек. Ал екінші соған қарай жүрегі ынтық болып сезімі өзгеру керек. Соның арқасында барып ол кісі қарарға келеді. Мен осы күнәні қайта жасамаймын деп. Мен осы күнәнің күнә екендігін мойындадым. Енді мұны қайта жасамаймын деген сезімге келуі осыдан болады екен. Осы жерде Раббысын тануға келетін нәрсе айтқым келеді, бауырлар. Әрбір адам Раббысын әрқалай таныр. Бірақ ғалымдарымыз айтыпты. Алланы тану, Алланың жалғыздығын білу деген сөз. Оны таухид деп атаймыз. Ал таухид, ғалымдарымыз түсіндіргенше үшеу болады. Біріншісі таухиду зәт, Алланың заты жалғыз екендігінде. Өйткені Аллаға ұқсас тең жоқ. Алла жалғыз ғана бір өзі. Сол үшін заты жайында айтылса Алланың, ол жалғыз соған ғана ақыл екендігін білесіз. Алла туралы заты жайындағы айтылған әрбір хадис, әрбір аят, әрбір түсінік оны жалғыз деп білуден басталады екен. Ал екінші таухид ол таухидул афал. Алла тағаланы бүкіл істерінде жалғыз деп білу. Алла тағала жаратқанда жанда ешкім болған жоқ. Жалғыз жаратты. Алла тағала істерінде де жалғыз. Қабыл етуші де жалғыз. Истиғфарды қабыл етуші де жалғыз. Сондықтан Алланың істерінде де жалғыз екеніміз керек. Ал үшінші таухид. Таухиду фи сифат. Алла тағала бүкіл барлық сипаттарында теңдесі жоқ жалғыз. Бір сипатын болса да, екінші біреуге ұқсату мүмкін емес. Ләйса кәмислихи шай, уәхуа сәмиәуіл басыр деп айтылатын аят осында тұрады. Аллаға ұқсайтын зат жоқ. Ол затында да, ісінде де, және сипатында да ешкімге ұқсамайды. Теңдесі жоқ жалғыз. Міне Алланың жалғыз екендігін білсеңіз, сіз бенен біздің арамызда бір пікір кетеді. Ол тәубе мәселесі. Сол мәселе жайлы кішкентай қозғағым келетіні бауырлар. Әрбір адам қандай да бір күнә жасайды. Күнәсіз адам болмайды. Күнәсіз адам болмаса, қатесіз адам болмаса, онда оның ішінде қайсысы қайырлы, қайсысы дұрысырақ десе пайғамбарымыз тәубеге көп келушісі деп айтады. Тәубе дегеніміз не дегенде қайту дейді. Қайтуды қалай түсінеміз десеңіз, пайғамбарымыз бір хадисінде түсіндіреді. Егер бір адам жолаушылап келе жатса, атына бүкіл барлық затын салып қойған, сусыны, киімі, бүкіл бәрі бар. Сол бір жерге келіп тоқтап, атынан түсіп, енді заттарымды алып демалайын деп қолын созғанда бір нәрседен үркіп аты қашып кетсе. Әлгі адам не істейді? Атқа жетіп бола ма? Тағы да бір нәрседен үркіп қашқан атқа. Мүмкін емес жету. Бейшара жүгіріп арқасынан қала береді екен. Ақыры аттың кеткен жағына қарай жүре берейін деп, жүріп-жүріп қалжырап құлайды дейді бейшара. Болды, өлдім дейді. Не өлмеген несі қалды? Жапан далада киім жоқ, су жоқ, зат жоқ, болды. Солай жатқан кезінде бетіне бір самал жел үрлеп жатқаны бұл кісіні өзіне келтіреді. Бұл не болды екен деп қараса, үлкен бір тұмсық тұрда бұны ескеп. Өзінің аты да. Әлгі адамның қуанышын қараңызшы дейді пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уәссәлам. Қандай қуаныш е? Болды ғой, құтылды ғой енді. Суы да бар, киімі де бар. Анау атының кигеніне жүрегі жарылар. Қазақта сөз бар. Адасқанның айыбы жоқ. Үйірін тауып қосылса деген осы хадистің бір талдауы шығар. Адам адасады. Ал Раббысы сол адасқан адам адасып кесе,
әлгі адам атын жоғалтып ап қайтып тапқанда қуанса, Алла Тағала одан да артық қуанады екен. Алланың қуанышы одан да қатты болады екен. Онда сіз неге қуанбайсыз Аллаға қайтқаныңызға? Біздің бір қуанышымыз бар ма? Мысалы азан айтылды. Азан айтылып жатыр. Азан айтылып жатқанда жұрттардың сөйлесіп отқанын көреміз. Азан айтылып жатқанда жұрттар әлі дүние ісін бітіре алмай жатқанын көреміз. Азан айтылып жатқанда бейпаруа Алланы әлі ойламағанын көреміз. Азан бұл не? Намазға кіріспей емес па? Намаз деген не? Раббыңызбен жолығу. Сіз Раббыңызбен жолығу үшін сізге шақырылу айтып жатса, қалай қабылдауыңыз керек? Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям Билалға айтады екен: "Арихна биха я Билал". Ей Билал, бізді рахаттандыршы соны мен дейді екен. Одан рахаттандыршы емес та? Кейбір адамдар сен намазын оқып ал, "Уф, құтылдым ой" демейді. Жоқ, ол одан рахаттанған болады. Намаздан рахаттанған адам болады да ол. Мойнымда бір жүк жүреді, құтылдым ау дейді. Анау қазақта сөйлейді, 5 жылды шықса бер де құтыл дейді да. Сөйтіп ойлайды. Шаршап келесіз, басқа боласыз, бірақ халайық, Аллаға деген иман қайда жатыр? Азан намазға шақыру болса, жәннаттың кілітіне шақыру болса, Раббыңызбен жолығуға шақыру болса, Раббыңыздың алдында тұруға шақыру болса, қалай естисіз онда? Махаббатпен, шауқпен естиді ғой адам. Ынтамен, ынтызармен есту керек қой. Міне мен қазір Раббыма жолығам деген қуаныш сезім келу керек емес па? Сол міне пайғамбардың айтқан сөзі. Арихна биха я Билал. Ей Билал, бізді сонымен әлгі намазбен, азанмен рахаттандыршы дейді. Адам азаннан, намаздан рахат алу керек. Содан бір сезім болу керек. Сезім жоқ па? Тәубе қылыңыз. Жүрегіңіз қатқан сіздің. Сіздің намазыңыз жай ғана әдет болды ма? Сіздің азан естуіңіз, намазда тұрғандағы тәсбилеріңіз, құрандарыңыз оқып жатқан, отырған қағда жасаған сәжделеріңіз жай ғана амал болса, астағфирулла, астағфирулла, тәубе етіңіз. Тәубенің есіктері кең. Бір күні Абдулла ибн Масуд жолда келе жатса, бір кісі еңіреп жылап тұр дейді. Не болды десе, күнәмнің кешірімін сұрап жатырым ғой деп жылаған екен. Сонда Абдулла ибн Масуд келіп жанына жұбату айтып, жәннаттың 8 есігі бар. Соның есігінің барлығы жабылады, бірақ тәубе есігі жабылмайды. Ешқашан жабылмайтын есік дейді тәубе есігі. Әрдайым ашық тұратын есік екен. Ойлаңызшы, не деген Алланың кеңдігі. Алла ешқашан ол есігін жаппайды. Сіз есігіңізді жапсаңыз да, Алла есігін жаппайды сізге қаратып. Біз осы тәубе жөнінде ойланбайтынымыз жүрегіміздің қатқан емес пе екен? Көп адамдарға Рамазан келатыр десеңіз, қуаныш сезбейсіз. Келатыр ғой дейді. Кейбіреулер қайта қорқады. Денсаулығым мен тұталам ба, жұмысым боп қалатын болды ғой дейді. Бір сылтау іздегісі келгендей болады. Егер шынымен ақ соны өткізіп алмайыншы деген қорқыныш болса, ол бөлек. Бірақ пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллямның сахабалары Рамазанды келе жатқаннан 6 ай бұрын сағынады екен. Ал Рамазан өтіп кетсе, 6 айға дейін жылап өкінеді екен дейді. Біз мұның жанында қайдамыз? Біз мұның жанында қай жақта жүрміз халайық?
Allah'a degen ıntığımız, ıhlasımız kayda getip kaldı. Allah'ın aldında tövbemiz kayda getip kaldı. Bir namazımızda jönde okuyamaymız. Bilesiz ba? Jañalde adamın istiğfar aytu satlarını aittik. Bir adam savap iske istiğfar aytsa paygambarımız sallallahu aleyhi ve sellem. Hiç nerse jasamasa da sal istiğfar aytat eken. Oylanış. Paygambarımızdan kelet, paygambarımız sallallahu aleyhi ve sellem. Men kününe 70'ten artık istiğfar aytam dese bir hadisinde paygambarımız sallallahu aleyhi ve sellem bir oturganda 100 istiğfar aytıptı degen sözleri var. Paygambarımız künasının bär keşirilgen sonday ulu zat istiğfar aytsa halayık künüge istiğfar ayta alasız ba siz? Sonday aytıp jürgeniniz bar mı eken? Kayaktamız biz odan. Ol istiğfarda kalay aytamız biz. Kalay aytıp jürmiz. Birevler aşeyin istiğfarda tan kalganga koldanat. Astağfirullah deyit boldı. Ol tan kalıp jatır ol. Ol Allah'a zikir aytıp jatkan jok. Ol korkup jatır ne tan kalıp jatır. O'nun astağfirullahsından astağfirullah. Sebebi ustazım aytat. Şeyh Abdülmajid Zindani. Bir gün jağdayım suradı da. Kalaysın dedi. Ramazan vaqtı uykum kanbağan şarşap durmın da. Tahajjudke turğızıp atır mıjğılap. Äl tamaq şeytin vaqtqa bardı. Öz uyqtağanma bir saat boldı ma bolmadı ma. Qıynalıp kettim. Turdım. Kalaysın deyit balam kalaysın deyit. Endi ana tur degen mayısık mayısık. Elhamdülillah dedim de endi. Dost koyun, sütüp aytasız koyun. Sütübem bir türlü bop ket. Jaŋalde, sen Allah'ın tanıysın ba? Ya. Hamd degen nerseni, maqtau degende bilesin ba özü? Bilem. Allah'a kalay maqtau aytılu kerek özü? Kalay aytılu kerek? Eşkaşan Allah'a aytılgan maqtaudı kork bir jaman bir dawıs benen. Kaygı, kasiret dağız ben emes, kuanış dağız ben aytsay, senin ağzına Allah mahtaudu saptır, sen sonu aytıp tursun goy. Alhamdulillah deyip aytsay, mahtanıp aytsay. Sodan keyin bar baskaşa boldım. İstiğfar da solay. Sezimsiz aytılgan söz, äşeyin söz. 100 мәрте астағфируллахты айтқан кезде адам қандай болады? Сәйидул истиғфар дұғасы бар, ойланып көріңізші. Не дейді? Я Аллахым, мен сенің құлыңмын дейді. Ана абдук ва ана аля ахдика ва ваъдика мастатат. Яғни мен сенің әлі жолыңдамын. Мен сенің әлі уәдем деймін. Яғни мен әлі шамам келгенше мастатат. Шамамның келгенінше сенің уәдеңде жүрмін. Шамамның келгенінше сенің жолыңда жүрмін. Мен сенің құлыңмын әлі. Алла бізді құлым дей ма? Демей ма? Дейді. Өйткені құл ли ибади аллазина асрафу аля анфусихим деп тұр ғой. Өздеріне zulümdüğü jasağın menin pendelerime aytçı deptir. Bär bir Allah sizde öşirmese, sizde moyındap tursanız, karanşı, kanday sezim, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin kalgan sünnet bolat, halayık, kına jasaysız, iki rakat namaz okunuz, däret alınız oğan arnayı, arnayı däret alıp, kına jasap, İstiğfar aytınız. Sütüp kolunuzu jayıp, ya Rabbim Allah, esigin aldına kelip durmun. Bilip jasağan künelerim bar. Bırak bul künelerimde sağan kapırlık üşün, sağan degen bir karsılık üşün, sağan degen bir jamandık, ziyandık üşün jasamadım. Bul künelerimde özümün aralığımdan, özümün ahmaktığımdan, надандығымнан жасадым. Раббым, сенен басқа ешкім кешірмейді.
Senin başka baratın esikte yok. Rabbim, ulu paygambarımız aytı. Senin tövbe esikin jabılmaydı dep. Men sol esikinin altında durmun dep. Kolunuzda jaysanız olmaz be. Allah Tağala keşirmeydi mi? Bir günü Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'a adamlar jabılıp sorap atkanda bir karıya gelipti. Ayağında zorga tur deydi. Kelip Peygamberimizde tırtıp aytat deydi. Mağan karaşı. Ne boldı? Eğer bir adam dünyede barlık künə bitti. Bükül künə atı ne var özü künə? Sonun bärin jasasa Allah keşire ma deydi. Peygamberimiz keşiret dedi. Belki kısı senbey kaldı. Keşire ma? Keşiredi dedi. Onday bolsa dedi Peygamberimizga. Sütüp sık sausağın köterip. Eşhedü en la ilahe illallah. Ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu. Allah'dan özge tanrı yok. Jäne sen sonun kulusun, jäne paygambarısın dep kalima aytıp, ters burulgandan kuanıp ketip bara jattı deydi. Bırak sel jürdü da toxtap kaldı da. Al eger ol adam kaytadan jasasa şey dedi. Keşiret dedi. Bırak kaytadan tağ jasap koysa şey dedi. Keşiret dedi. Osılayşa 3 mertte 4 mertte aytı. Peygamberimiz de keşiret diye verdi. Sonda o kısı suradı. Allah kaşan kaşin keşiret. Kaşan kaşin keşiret. Tanırkau koy karanışı. Sonda Peygamberimiz, eğer siz keşirim suraudan şarşamasanız, Allah keşiruden şarşamaydı dedi. Әлгі кісі теріс бұрылған күйінде Аллаға тәкбір айтып қайтты дейді. Халайық, сіз Алладан кешірім сұрап шаршамасаңыз, Алла кешіріп шаршамайды. Күніге болмасын, аптасына бір болса да, өз нәпсіңізбен отырыңыз. Не жасадым мен? Қандай амалдар жасап жатырмын? Бүгін не жасадым, ертең не жасаймын? Пайғамбарымыз саллаллаһу алейһи ва саллямда хадис бар. Маниста ва яумаху фа хуа мағбун. Қайсы бір адамның екі күні тең болса, бүгінгісі менен кешегісі тең болса, фа хуа мағбун, ол ұтылған адам дейді. Яғни кеше жасаған сауап амалдарыңыз бүгін тағы да қайталасаңыз, сіз ұтылғансыз. Ал біз кейде кеше жасаған сауап амалымыз бүгін қайталай да алмай қаламыз. Сондықтан халайық ағаттық сөз айтамыз, ағаттық іс қыламыз. Кеудемізге кейде тәкаппарлық толып жанымыздағы адамға менсінбей қараймыз. Соны ойлап адам ойланады ғой. Адам дым білмейтін білімсіз кезінде бүкіл бәрін бауыр деп құшақтай беретінсіз. Еске түсіріңізші, бірінші намаз оқып жатқан кезіңізді. Барлығы сізге мешітке келсе бауыр болатын, бәрін құшақтай беретінсіз, таңдамайтынсыз. Бірінші білім ізденіп жүрген кезіңізді еске түсіріңізші. Ғалымның бәрі сізге ғалым болатын. Білімнің бәрі сізге асқар тау болатын. Жүректің кеңдігін қараңыз. Ал енді кейбір бауырлар намаз оқиды. Кейбір бауырлар білім іздеп кішкентай бір-екі хадис немесе 3-4 аят жаттайды да, екінші бір адамға «Ауду биллах» деп айтады. Өтірік па? Не дегені сонда? «Әне хайрун минху» дегені ма? «Мен одан абзалмын» дегені ма? Оны кім айтатын еді? «Әне хайрун минху» деп. Иблис айтатын. «Мен адамды жараттым, сәжде қыл» деген кезде шайтан басын көтерді да «Мен одан абзалмын» деді. Мен одан абзал, не қылам оған сәжде қылып? Халақтаху мин тин, сен оны лай балшықтан жасағансың. Мені
оттан жасадың деді. Сондай болып қалып атқан жоқпыз ба бауырлар? Мешітке келеміз. Екінші бір адамды бөліп тастаймыз. Анау анандай, мынау мынандай. Кейде киіміне қараймыз, кейде түріне қараймыз да менсінбейміз. Қайдан білесіз сол жаныңыздағы отқан адамның дұғасы қабыл болып атқан шығар? Қайдан білесіз ол қазір истиғфар айтып отқан шығар? Қайдан білесіз жүрегін жарып көрдіңіз ба? Сонда сұрақ шығады ғой. Әлгі адамның оқыған намазы. Үйренген білімі сонда оны шайтанның жолына жетеледі ма? Екінші бір адамды басыну үшін, екінші бір адамды төмен санау үшін келді ма сонда ол сол білімге? Сол намазға онда сол үшін келді ма? Басқа бір көшедегі адамды менсінбеу үшін, намаз оқымайтын адамды менсінбеу үшін, төмен санау үшін келді ма? Өзі қандай ет? Аспаннан салбырап түсті ма екі аяғы? Халайық. «Иннама яхшаллаха мин ибадихил улама» деп айтады. Алладан ғалым адамдар қорқады дейді. Егер сіз дейтімдайда білімге қарай жол жүрсеңіз, онда Алладан қорқыңыз. Алладан қорқсаңыз, мына пенделеріне рахым қыласыз. Сіз егер намаз оқсаңыз, намазыңыздың, құлшылығыңыздың қадірін білсеңіз, жаныңыздағы адамның қадірін білесіз. Өйткені мына мешітке, Алланың үйіне ешкім күнә жасауға келмейді, ниеті ондай болмайды. Келген адамның барлығы Алланы іздеп келеді, сізді іздеп келмейді. Сіз оған керек емессіз да. Алла керек. Соған бола сонша қадам басып келді. Онда екінші бір адамға төмен қалай қарайсыз оған? Қалайша оған сіз жүрегіңізде бір жамандық сақтайсыз? Біз намазхан адамдардың қатарын көбейте алмай жатырмыз. Біз осы мешітімізге қайтсек, Алла деген адамдар көбірек кесе дейміз. Ал кейбір бауырлар тұрып оны бөледі. Анау мұнафик, мынау кафир, мынау бидаатчик, мынау суфист, мынау вахабист, мынау ист, мынау пист. Айта береді айтыр. Атқа ұста. Сонда енді Алланың пайғамбары бізге осылай бөлу үшін келдірді ма? Айтыңыз. Осы жерге кегеннің бәрі, осы құбылаға қарағанның бәрі сіздің біздің бауыр емес па? Ал оның айтып жүргені, халайық біз бәріміз соқырмыз ғой мойындасаңыздаршы. Бәріміз біреудің етегін ұстап жүрміз ғой. Ондай болса, екі көзі жоқ адамның таласқаны несі? Мен көзім көріп тұр деп кімге өтірік айтып жатыр ол? Соқырмыз ғой, мойындау керек қой. Ал соқыр болсаңыз, дәретіңізді жөндеп ала алмаймыз. Намазымызды сауатты оқи алмасақ, тағы біреудің ақидасын зерттейміз. Тағы біреудің манхаджын зерттейміз. Манхадж деген бір әдемі сөз үйреніп алған біреулер. Оның манхаджы дұрыс емес екен. Білесіз ба? Манхадж деп бір әдемі сөзді айтады. Біреуден үйренгенді ғой, үйреніп алған. Осылай айту керек. Модна. Сөйтіп айту керек. Халайық. Бұл сөздер егер бөлу үшін қолдансаңыз, онда ниетіңізге қараңыз. Егер сіз біреуді бөлгіңіз келсе, бисмилла, бөліңіз. Ақыретіңізді қандай болатынын көрейік. Ал егер шынымен сіздің ынтаңыз бір Аллаға болса, мына жерге келгенде екінші бір адамға мейірмен қарайсыз. Мына жерге келген кезде, мешітке келгенде әрбір адамға сіз бауыр деп қарайсыз. Және бауырлық ақысын беруіңіз керек. Ең қарапайым ақы көрген кезде амандасып, мына екі езуіңіз, қолыңызды тақымдатпай қойыңызшы. Мына екі езуіңіз бетіп көтеріңізші әшейін. Болды. Не болады үйтсеңіз? Пайғамбарымыз айтады. Кішкентай ғана сауап іс болса да тастап кетпе.
Екінші бір бауырыңа жымиып қарағаның садақа деп айтады. Сізге сауап керек жоқ па? Онда мешітке келгенде кейбір адамдардың түрін көреміз. Жетісіп жүрген ешкім жоқ бұл дүниеде. Бірақ ана кісінің түріне қарай бір түрлі боласыз. Тура соған сіз кінәлі сияқты болып қаласыз. Анаған. Бір қабақ деген түнеріп мешітке бір жаман түрмен тағсызге бүйтіп қарайды жаңағыдай. Ана жерде ойлайсыз. Мен не істеп қойдым? Субханалла, анаған бір нәрсе істеп қойдым ба деп. Енді не таң қаласыз да? Бауырлар, біз бауырымыз ғой. Намаз оқу түрінде, ораза тұту түрінде әркім өзінің нәпсінен алған жоқ бауырлар. Имам Абу Ханифа кім? Сәләф. Сол Абу Ханифа былай намаз оқыды десе, онда мына жердегі оқып атқан имамның намазы сәләфтің оқыған намазы ғой, түсінесіз ба? Сәләфтің оқыған намазы, түсінесіз ба? Яғни табиинның, сахабалардан көріп үйренгеннің оқыған намазы. Бұл ақида да сондай, намаз да сондай. Ары кетсе, сіз оған дәлел бер дейсіз. Бауырлар, дәлелдің қадірін біле алмаймыз ғой. Бір хадис айтсақ, ол хадис қашан келген, қанша рауи келген, ол рауидің өмір баянын да білмейміз. Қашан туылды, қашан өлді, қанша хадис келді, ол хадисті кіммен айтса қандай болады, қалай келеді, мына төртеуінің ба үшеуінің арасында қайсыншы болып тұру керек екен ол. Қалай келген анадан шынымен естіді ма, оны мұслим қабылдаса, Бұхари қабылдамауы мүмкін ғой, оны Ханафи имамдары қабылдаса, Шафии имамдары қабылдамауы мүмкін ғой. Әркімнің фиқ ережесін алуда, әркімнің өзінің усулі бар ғой дегенді естен шығарамыз. Айтамыз, бізге дәлел керек дейміз. Ал оған хадис айтсаң, басын бұрып кетеді өзі тағы. Біреуден сұрайым дейді. Онда неге сұрадың дәлелді біреуден сұрап жүрсең? Таң қаласыз. Мен де біреуден сұрадым ғой. Сен де біреуден сұрайсың. Ол да ше сұрағаның, ол да біреуден сұрайды. Ол сұрағанда тағы біреуден сұрайды осылай. Ешкім өзі бірай Құранды ашып, міні деп айтып бермейді қазір біздің заманымызда. Соңғы жинап айтатын сөзім, жақында бір жігіттер мынаған көңіл бөліңізші дегесін, сол біраз кассеталар тыңдап көрдім. Альбани нет деген интернетте сайт бар. Имам Альбанидің кітаптары, кассеталары жазылған сайт. Сол кассеталарында Рисалаты Нур деген кассеталар жинағы бар. 300-ге жақын кассета келеді. Соның 192-ші кассетасында 18-ші минуттарында, 18-ші минуттан 48 секунд кеткенде деп те айтуға болады. Имам Альбани өзінің даусымен кәдімгі өзінің шәкірттеріне бір хадисті талдап беріп жатыр. Ол хадис, имам оған ұйу үшін деген пайғамбардың хадисі екен. Иннамал имаму лиутамма бих. Сөйтіп бұл хадистің тұрғықтарын айтады негіз кассетаның басында. Бұлай дегенде риуаят бар, бұлай дегенде риуаят бар деп анау бір хадисті толықтырады да кеңейтеді. Сөйтіп имамыңыз қалай болса солай намаз оқыңыз дейді. Мысалы, егер имам енді бір жерде қателесіп кетті да, қағданы отырмай қойды. Сөйтіп орнынан тұрып кетсе, сіз білгішсініп отыра бермеңіз, дейді. Орныңыздан сізде субханалла дедіңіз, ол айтқан істемеді, тұрды. Сізде тұрасыз да. Өйткені имам ұйу үшін, сіз тұрасыз. Деп, осындай біраз-біраз мәселелерді талдағасын бір кісі сұрайды. Енді мен, мысалы, қазір Рамазан келе жатыр. Мында имам Ханафи мазхабында витр уәжіп оқиды. Жамағатпен оқылады. Сол кезде құлақ қағып тұхын дұғасын оқиды. Менің көзқарасым бөлек болса, ол кісіге ұйығанда не істеймін деп сұрайды. Сонда имам Альбани айтады. Жоғардағы хадис, айтылған хадис. Яғни, мәжа әлел хасыр. Хасыр дегеніміз өлшеп, мынау нәрсе болады, мынау нәрсе болмайды деген үшін келмеді дейді. Бұл хадис иннама жаа литтанфиз деп айтады. Бұл хадис орындалу үшін келді дейді. Сондықтан оған не істесе де ұйысын,
Және соның істеген амалын істейсін дейді. Бұл хадисті кейбіреулерге айтсаңыз, енді имам Әл-Банийді да алмаймыз дегендер бар екен. Яғни сонда кейбір бауырларымыз нәпсісімен жүреді деген сөз де онда. Яғни нәпсісі үкімші оның. Осы дәлел болды. Соңғы кезде содан кейін мен кейбір бауырларға дәлел айтуды доғарайын ба деп жүрмін енді. Өйткені ол нәпсісіне кетіп тұр да. Жарайды. Хадис айттым, тыңдамадың. Аяттан былай келтірдім. Төрт мазхаб имамдарынан мысал келтірдім, тыңдамадың. Енді сенің имам деп жүрген адамыңнан мысалын келтірдім. Мына жердегі имам Ханафи мазхабымен намаз оқса, сіз де тұрып Ханафи мазхабымен намаз оқуыңыз керек деп имам Әл-Банийдің өзі айтып тұрса, мен қабылдамаймын десеңіз, кім боласыз? Нәпсіңізге ерген боласыз да. Яғни сіздің нәпсіңіздің сөзін ғана айтса, сонікі дұрыс болады. Нәпсіңізге дұрыс кемегенді сіз тастайсыз сонда. Сөйтіп жүрсіз ғой. Онда бір кісі айтады. Пірі жоқтың пірі шайтан деген сөз бар. Ха? Ұстазы жоқтың ұстазы шайтан дегенді. Яғни бір адам бір имамның соңынан еріп соны ұстанбаса, бәлкі нәпсісін ұстанса өзіне имам қылып, ол кісінің имамы нәпсісі емес, шайтан. Сол үшін кейбір бауырлардан шайтанның сөзінде естеміз. Ауду биллах ана біреуден дейтіні. Өйткені соның мектебі сондай болып тұр ғой Құранда. Мектеп дәл сөйтіп кеп тұр ғой. Халайық нәпсімізді қолға ұстайық та. Кішкентай өзімізге келейік фанаттық сезімнен. Айтады Ханафи мазхабын ұстанушылар фанаттар дейді. Бірақ мен мазхаб ұстанбайтын жігіттерден фанат емес сезім көрген емеспін. Бәрінен демеймін. Бар жігіттер ішінде машалла. Бірақ басым көпшілігі өздерінің ұстанғандарынан фанатта да, яғни қатып қалғанда, ал тағы біреу, мен де өзімнің имамымды ұстаған дұрыс деп білемін десең, сен фанатсың дейді. Ол кісі фанат емес екен. Онда біз де ол кісінің нәпсісімен жүреміз ба, қалай, или біз өзіміздің нәпсісімен жүреміз ба деп сұрағым кеп кетеді да кейде. Или сол кісінің нәпсісімен жүрейік ба. Қараңызшы, мен біреуді кемсіткім келіп отқан жоқ бауырлар. Бауыр боғасын осы нәрседен тоқтауын өтініп сұрап отырмын. Білімізденіңіз. Иншалла көзіңіз ашылады. Көп ғибадат қылыңыз, Аллаға жақындайсыз. Мұсылман бауырларды кемсітпеңіз, мұсылманның бірлігін сақтайсыз. Осының бәрін істесеңіз, Алла біздіге де, сізге де береке береді исламда. Субханака Аллахумма бихамдик. Ашхаду ан ла илаха илля ант, астагфирук ва атубу илейк. Азан шақырғанда Мухаммад Расулуллах дегенде жазылған кітапта дейді. Арыста имам тұр, оны амал етеді. Оны амал еткенде бір нәрсе айта ма екен? Көзімнің қуанышы болсын, ей Мұхаммед саллаллаһу алейхи ва саллям дейді. Бұл негізі хадис емес, бұл әсер. Бір кісілер пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллямды сағынып, пайғамбарымыздың өзі қайтып кеткен кезінде, пайғамбарымыздың аты айтылғанда көзімнің қуанышы болғай деп пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллямды сағынғаннан жасалған амалдардан. Енді біреулер осыны сүннет деп айтады. Енді иншалла шынымен ақ сол өз басым енді бірден мойындайық, иншалла іздеп көрейік. Ал енді егер сол фиқ кітаптарында болса, шынымен хадис кітаптарында болса, мінла көрейік сол жерде иншалла әрекет қылып. Егер ұлы имамдарымыздан қалған ірі-ірі сондай мықты сөздер болса, сол нәрсеге амал қыламыз. Ал егер ол жерде біздің имамдарымызды айтқан сөздер болмаса, болмайды. Сол үшін мен қазір оны сөзге білмеймін деп жауап беремін. Бекітілмеген сүннеттерді ма? Жоқ, бекітілмеген сүннеттер пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллямның бірде жаса бірде жасамай жүрген амал болғаныменен
Бизге кичкентайда амал, жаңалдегі жақсы амалдан деп есептелгесін, біз бірде бір сүннетті, бірде бір нәрсені тастап кетпей, лажы барынша көбірек оқығанымыз жақсы. Кейбіреулер мысалы қарапайым кичкентай ғана нәфіл намаздарды тастамайды, ал бұл намаздар пайғамбарымыздың саллаллаһу алейхи ва саллям хадисімен келген намаздар болғасын, сүннет амалдардан орындағанымыз абзал болады. Иә. Егер бір мешітте асаптанбайтын бауырымыздың біреуі имамдықта шықпаса, енді біріншіден енді мешіттерде ол кісі шықпас енді. Бірақ егер енді имам оқып кеткеннен кейін кейінгі келген жамағат болса бірге үйісіз. Бірлік үшін бірге үйісіз. Өйткені ол кісі егер шынымен сол пайғамбарымыздан келген сүннет деп білсе, иншалла ол сүннет. Ол осы пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям айтылған сөздерінен мен алындым десе, иншалла сол пайғамбар сөздерінен алынған нәрсе. Көз жеткенменен бұған біздің ірі ғалымдарымыздың барлығы фатуа бермегеніменен кейбір кісілердің фатуасынан осылай ұстанады. Дегенменен сондай кісілерге осы талас мәселемен имамға шықпауын өтініңіздер. Яғни ол да бауырлық болады ол кісіден. Ол кісіден бауырлық болады. Себебі фиқ кітаптарына сүйтіп келеді. Егер ханафи мазхабындағы бір адам Набиз дейді ғой, жүзімнің суымен дәрет алса дейді. Енді ханафи мазхабының бір сөздерінде жүзім суымен дәрет алу дұрыс деп айтылады ғой. Жүзім суымен дәрет алса, ол кісіні имамдыққа өткіземіз ба деп сұралынады Малики мазхабында, бір кітабында. Сонда Малики мазхабында айтады, ол кісіден оны жасамауды өтініңіз дейді. Яғни нормальный дәрет алсын дейді. Өйткені талассыз болады мәселе. Ал егер басқалай жағдай болып қалса, лажы барынша, ол да бауырлық жасаған абзал, аяқ жуған адам жақсырақ болады, аяқ жумаған адамнан көр. Ол қандай халде де, себебі аяқ жуы Құранда келген, үлкен нәрсеменен келген, и және оған ешкім таласпайды. Таласатын нәрсемізде бір-бірімізді шұқыласпайық, ал десеңіздер, бірігейік десеңіздер, ол қандай тамаша нәрсе. Егер соған ынтасы бар кісілер болса, исламда бірлік болады. Ал егер жоқ десе, енді кешіріңіздер да, ол кісі имамдыққа өтпейді онда. Енді қысқа айтсам, уәде беріп, уәдесінде тұрмаған кафарат 3 күн ораза. 3 күн ораза. Енді әлбетте тәубесі менен. Ол жай ғана, уәдемді бұза саламда 3 күн оразамен бисмилла болмайды да бірақ. Иә. Ол кафараты қай уақытта дұрыс болады, жайыз болады, егер оның иститаа дейді ғой, өзінің күші жетпегеннен жоғары болса. Күші жетпей қалды, ауырып қалды, бір нәрсені уәде берді, тастай алмай қалды, үлгере алмай қалды, қандай да бір күшінен жоғары болып кетсе. Ал егер оны әдейі жасса, әлбетте Алланың алдында да, және сол уәде берген адамның алдында да сұралынады. Ашу мен уәдеден тұрмау? Енді оның нәрсенің барлығына тәубе қылынады ғой. Лажы барынша арқасынан қайтып, қайтадан уәдені орындаған жақсы болады. Біріншіден енді таблиғ жамағатын айтатын болсақ, бұрынға дейін, осы қазірге дейін таблиғ жамағаты ең мирный дейді ма? Ең тыныш, ешкімге зиян жоқ, үндемейтін жамағат болып келетін. Бұларға тыйым салған себебі, бауырлар, бұл жамағатты өздерінің ісі өздеріне қиындық туғызды. Ол білім ізденбегендігі. Білім ізденбегендіктен адам, білмеген адам өшет дей ма? Білім ізденбегендіктен сондай бір қателікке душар болып, өздерінің саптарына джихадистерді кіргізіп алды. Яғни қарулы джихадпен жүретіндерді кіргізіп алды саптарына. Солардың сабағын тыңдап, солардың топтарынан кіріп кеткеннен кейін бір құмалақ бір қарын майды шірітеді дей ма? Олардан кейбіреулер бас тартып атса да, біз олардан емеспіз, ондай-сондай топтар, олар біздердің атымызды жамылады деп айтса да, бәрі бір етікке салынып кетті. Сондықтан білімсіз негізі, білімсіз дағуат қылу бір түрлі нәрсе, да? Ақылға қонымсыз нәрсе. Рас айтады, ля иляха илляллаһны тарқату керек қой дейді. Дұрыс енді да, енді ол былай.
Bırak la ilahe illallah'ını şın minak sol kinginin bilemekin sol kısının özü. Şın minak kinginin üründü mekin? Jok, üründüydü. Jay gana namazkan, nemese jay gana kalima aytuşu adam Bismillah deyip de 3 gündükke ertetta ketet. Bir aptağa, bir jetige 40 gün ertetta ketet. Mümkün ol jerden alatın isteri bar şığar, jaqsı amaldar. Misal endi, jaqsı edep üyrenet, yani ekinşi bauırına meyrim, onun kiyimin juu, jañanda mämile, ya, sonday sapar şekkende, sonday kıyınçılık birge körü. Ol endi bir bılay qarağanda jaqsı närse bolğanmen, onun bärin qurtıp turğan qarañşı. Ülken bir närsesi bilimsiz şığu. Tura saparğa sonda жолыңызға іш нәрсе алмай шығумен бірдей да. Сүйтіп тағы іш нәрсе алмай барып халыққа айтқанда, халайық мен сендерге зекет беруге келе жатырмын. Бірақ жоқ десе да. Не дейсіздер? Жаңалды. Қалай деп айтасыз енді да? Енді өткен оның қалтасында дым жоқ қой енді. Жоқ қой өзіне. Бере алмайды. Естіп жатамыз, кейбіреулер барады екен да, о, бұрын Өзбекстанда енді, ол 92-ші жылдар. Сондай жамағаттар жиналып атқанда, енді мен өздері енді бір жиналып отырып, біреу айтады, бір жерге бардық дейді, бір кісі сондай мүләйім, жақсы кісі еді, сен сөйлеш дегенде ана кісі тұрды да, ля иллаһа илля Мухаммад расул деді, жылады, жұрттың бәрі жылады, тамаша болды дейді. Бір ауыз сөз, жұрттың бәрі жылады, тостақ жуы басталды, бәрі рахат. Бірақ халайық, енді жақсы шығар енді ше, бірақ негізі ше, не алды енді сол адамдар сол жерден? Бір нәрсе алды ма енді? Айтыңызшы. Рас. Анау дым айтпайтын кейбір жаңалдегі анау молдалардан жақсы шығар, анау бір жерге жиынға шақырады, баратта асын аузына ұрады да Құран оқи ма оқымай тұра қашатын да, мысалы. Жоқ, кішкентай халыққа тартып, діннің жаңалығын айтып, халайық, Рамазанға пәлен күн қалды, Рамазанның қасиеті былай, ораза былай, жұмаға барып тұрсаңыз, ұялсаңыз, Құдайды ойласаңыз, рызық несібеңіз адалсаңыз деп кішкентай айту керек қой, иә? Кейбіреулер соны айтпайды. Мысал, кейбір жерлерде, кейбір ауылды мекендерде әсіресе мысал. Сондықтан, мысал, бәр жағында кемшілік болғанменен, халайық жамағат ретінде мысалы, бұл жамағат именно сол білімсіздікті өзіне алдына тұтып алған. Білімсіздік дейді, бұл ізденбе дейді білім. Бисмилла жүре бер, баса бер дейді. Ол бір ең ауыр нәрсе. Сондықтан өзіне жоқ адам біреуге бере алмағандықтан, сіз одан қалай емделесіз? Әшейін құр ауыз сөзге ма? Бір адам дәр десе емделмейді ғой. Дұрыс па? Сол сияқты амал менен, іспенен болса, барлығы сауатты болса, ол басқа болар еді. Және жаңдегі жоғардағы сөзімді қайтадан астын сызып кетем, бұл жамағаттар арасында джихад топтары кіріп кетіп, көп жерлерге төңкеріс жасап, көп жерлерге осындай бір ауыртпашылықтар жасаған себебінен бүкіл жамағаттың бәрі бір ауыз неменен сызықтың астына, үкімнің астына кетіп қалды. Енді кредит мәселесі жөнінде келетін болсақ, бауырлар, кредит алуда жаңағыдай сондай мәселелерде лажы барынша тыйылыңыз деп айтып жатырмыз. Имамдарыңыз да көп айтып жатыр ол мәселелерді. Негізі бар ғой, халайық енді істей алмаймын деген адам өз басынан көрсін, ол өз күнәсі өзіне. Бірақ енді дін бойынша діндар адам, мысалы біреуге зорлық жоқ, бірақ өзіміз мойнымызда айтатын нәрсе шынымен ақ кредит алу харам нәрсе. Ол ешкім негірді боясаң ақ болмайды. Сол сияқты кредитті ешкім сізге адалдап бермейді. Оны бір шетін адал қылып, бір шетін бір нәрсе қылып бермейді. Тек қана әркімнің өзінің нәпсі, басқа жейтін наным қамады. Ең соңғы қағатын есігім десе, онда бисмилла. Ол кезде, бірақ оны да өзінің нәпсі және Алланың алдына жауап бере аламын деген сөзі болсын. Ал қалғанына имам оның жүрегін жарып көрген жоқ. Ал енді оған жәрдем беру мәселесі болса, расында да енді егер ол тәубе қылып, екінші қайтпайым сондай нәрсеме десе, жәрдем беріңіз. Ал егер кредит ап қойды да жәрдем бермейсің ба, кәні інілігің, ағалығың десе, міне бисмилла десеңіз, ол тағы да барып кредит алса, ол не болды сосын? Сол нәрсені тәубесіне келтіріп, кішкентай басың тиген шығар, таяқ болып, бұл арам ақша. Бұдан береке таппайсын, Құдай маңдайыңа берсін, өзің әрекет жаса деп, түсінікті түсініп, тәубе қылдым дұрыс, бұным дұрыс емес екен дегесін жәрдем берсеңіз, бисмилла. Некесіз туылған бала мәселесінде, пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллямда бірнеше хадистер келген, сол хадистің біреуі, «Уәләду зина шарру саласати» деп келеді, сахи хадисте, тағы бір хадистерінде келеді,
жаңалы фиқ кітаптарында да келет, жаңалы мысал вала дузина ондай, вала дузина ондай. Бірақ бауырлар білбаңыздар, вала дузина финнар деген хадис заиф хадис. Даже кейбір хадистерде маудуусы бар, дәл осы мағынада келген. Өтірік хадистер бар. Яғни, вала дузина зинадан туылған бала дозақта деген сөз дұрыс емес сөз. Бәлки Құран-ы Кәрімде айтады: "Вала тазиру вазирату визра ухра". Немесе осы мағынада бір адамның жүгін екінші адам көтермейді. Әр бір адамның жасаған ісі өзіне күллі нәфсин бима касабат рахин. Сияқты аяттардың дәлелі менен бұл Құранға қарсы пікір. Құран-ы Кәрім айтады, әр бір адам өзінің күнәсін ғана көтереді. Ол бала кіршіксіз келген бала. Ол бала ата-анасының ондай күнәға баруына себепші болған емес. Ол бала ол жерде тұрып бір-бірін екеуін тартқан емес. Ол нәресте. Оны жек көру ақымақтық болады. Ол нәресте ол. Егер ол тақуалық етсе, дәл сол хадисті, жаңа жоғарыда айтқан сахих хадис бар. Уәләду зина шәрру таласа деген хадис сахих бірақ. Зинадан туылған бала үш жаман, жаманның бірі деп айтады. Әкесі жаман, анасы жаман, өзі де жаман деп айтылса, бұл хадисті талдаған ғалымдарымыз айтады. Бұл дегеніміз, егер ол кісі сол күнәні ата-анасының күнәсін өзі де істесе дейді, дәл сол ата-анасының күнәсіне ортақ болады дейді бұл. Бірақ егер ол кісі тақуалық қылса, сондай бір жақсы тақуа, мүмкін қари, мүмкін жаңалдегі сондай бір ірі білімді адамдардың қатарында жүріп, сондай бір өз сондай ынталы өзінің білімі мен сондай ұлылығы мен жақсылығы мен танылса, салих екендігі танылса, ол кісіге салих деп үкім береміз дейді. Кәдімгі адам ол кісі. Тек енді әкесі қайдан екенін ажыратып алу керек, ол енді бөлек мәселе. Ал бірақ некесі туылған бала мәселесі, ол бала оған кінәлі емес. Және қияметте де бұл дүниеде жауап бермейді, жауап сұрауымыз да дұрыс емес бауырлар. Бәлки оны жасаған адамдар, сол кісінің тағдырын бұзған адамдар Алланың алдында жауап береді. Өзінің күнәсі үшінде, ана баланы дүниеге алып кеп, сол баланы солай сорлатқан үшінде. Сондай қылып, жаман тексіз деген атаққа ие болғандырғыз үшінде. Бірақ ол бала қай халде де пәк. Имамшылыққа өтеді. Егер білімі басқалардан артық болса, егер білімі тең болса, фиқ кітаптарында, айтылғаны бойынша, ол кісінің нәпсінде дұрыс емес қан болғаннан кейін ғана төмен болады. Яғни тегі төмен. Мысалы, Құрайш имам менен Құрайш емес имам таласқандай. Бір адам Құрайштан болса, бір адам Құрайш емес болса, имамдыққа Құрайш өтеді. Білімі тең болса. Онда да не? Қанның абзалдығынан. Яғни, бұл фиқ ғалымдарының мәкрух деген, бірақ бұл жерде тыйым салынған харам деген ешкім жоқ. Харам деген ешкім жоқ. Мәкрух дегеннің өзінде де өзінің тафсил дейді ғой, үлкен кеңейтуі бар. Себебі егер ол кісіден артық білімді адам болмаса, ол кісіден мықты қари болмаса, ол кісіден мықтырақ тақуалық болмаса, онда сол кісі ақылы болады.